Орынбордағы мұрағаттан алаш арысы Ахмет Байтұрсынұлын полиция бақылауына алу туралы шыққан рапорт табылды. Бұл жаңалықпен бабалар ізімен экспедициясының мүшелері бөлісті. Олар тарихи астанамыз болған шаһарды аралап, құнды ақпараттармен танысты. Толығырақ экспедиция құрамындағы әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Орынбор 20-шы ғасырдың алғашқы ширегінде қазақ елінің тұңғыш астанасы болды. Арада ғасыр өткенмен алаш арыстарының ізі қалған ғимараттар сол қалпында сақталған. Қаланың қақ ортасындағы мына еңселі үйде 1917 жылы бүкіл қазақтық бірінші және екінші съез өткен. Дәл осы съезде алаш ордасы алғаш рет құрылды. Жиын ақпан және қазан төңкерісінен кейін болған. Тарихи құжаттарға сүйенсе, кеңесте пікірлер қарама-қайшылығы болған. Олар ортақ шешімге келудің жолын іздеген. Ал бұл ғимаратта 1850-1857 жылдар аралығында ұлт ұстазы Ыбырай Алтынсарин білім алған. Орынборда оқуын аяқтағаннан кейін ол Торғайда алғаш рет мектеп ашқан еді. Әлі күнге дейін оқушылар тәрбиелейтін мекемеге қарама-қарсы үйде алаш арысы Әлихан Бөкейхан тұрған екен. Орынборда өткен ғасырдың сырын ішіне бүккен, бой көтергенде 100 жылға асқан, бірақ әлі күнге дейін сақталған мынадай ескі үйлер өте көп. Мәселен, Чичерина көшесіндегі мына үйде 5 жыл бойына ұлт ағартушысы алаш зиялысы Ахмет Байтұрсынұлы тұрған. Ахмет Байтұрсынұлға қатысты тың құжатты шаһардағы Шамбасқан мұрағаттан таптық. Бұл 1910 жылы Байтұрсынов Орынборға келгенде оны полиция бақылауға алсын деген полицмейстердің рапорты. Бұдан бөлек мұрағатта өткен тарихтан сыр шертетін құжаттар көп. Очень много документ, например, один из таких. Деректер өте көп. Мәселен, ең қызықты құжаттардың бірі Орынбордың әскери губернаторы Перовскийдің Хиуа ханына жолдаған хаты. Ол қазақтарды тонауды, тоқтатуды талап еткен. Сонымен қатар Ыбырай Алтынсарин шығарған газет сақталған. Қазақ тарихына қатысты құнды құжаттарды майшамен қарайтын болса, тың деректердің табылуы айғақ. Бабалар ізімен экспедициясының жетекшісі Сабар Ысқақов өткенімізді тереңнен қазбалау арқылы тарихтың жаңа көкжиегі көрінеді дейді. Егер жастар, ғалымдар келіп, осыны тексереміз, алашорданың уақытын бірінші, Қазақ республикасының орнаған уақытын тексереміз десе, осы архивке келіп, көп документтерді табуға болады екен. Соны бүгін біз куәлігі болып тұрмыз. Өткенін білмеген ұлттың болашағы бұлыңғыр. Бабалар ізімен экспедициясы қазақ тарихына қатысты құнды мәліметтерді жинау үшін сапарын одан әрі жалғайды. Асқарбек Қазанғап, хабар 24, Орынбордан.